Еліміздің егіс алқаптары 70 мың гектарға жуық аумаққа ұлғайды. Биыл жалпы 23,5 миллион гектар жерге егін егіледі. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Әбілхайыр Тамабектің айтуынша, бұл ішкі нарықты бидай және басқа да дәнді дақылдармен қамтуға толық жетеді. Биыл дәнді және майлы дақылдармен қант қызылшасын отырғызуға басымдық беріледі. Күнбағыс, көкөніс, бақша мен картоп егістіктері де ұлғаяды. Көктемгі егістік жұмыстарын жүргізуге ел өңірлеріне 413 мың тонна дизель отыны бөлінді. Оның 1 литрінің бағасы 184 теңге болып бекітілді. Сондай-ақ шаруаларды қолдау көрсету мақсатында субсидиялар беріліп жатыр. Биылғы жылдың қаңтар айынан бастап алғаш рет көктемгі егіс жұмыстарына 140 миллиард теңге көлемінде қаржыландыру пысықталды. Аграрлық несие корпорациясы бұл қаражаттың бөлінуін күтпей-ақ, қолда бар ресурстар есебінен 90 айынан бастап қаржыландыруды бастап кетті. Жалпы 3200-ден астам ауыл шаруашылық тауарын өндірушілерін қамтып, 2 миллион гектарға жуық алқапта егін егу мен жинауды қамтамасыз ету жоспарлануда.